Арна жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Былтырғы 11 айда еліміздің Еуразиялық экономикалық одақ мемлекеттерімен тауар айналымы 6,2%-ға ұлғайды. Импорт 11,1%-ға өсті. Қазақстанның одаққа мүше елдермен инвестициялық байланыс артқан. Бұл туралы бізбен тікелей байланысқа қосылған әріптесім Қорған Төреғожа толығырақ тарқататын болады. Қорған, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Дәл қазір парламент сенатының қабырғасында үкімет сағаты өтіп жатыр. Алқалы жиында сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев ашты. Спикердің сөзінше, еліміздің одаққа мүше мемлекеттермен өзара тауар айналымы артқан. Төрағаның сөзін еліміздің ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов қуаттады. Оның айтуынша, 2017 жылдың 3-ші 90-ы мен 2018 жылдың 3-ші 90-ы аралығындағы көрсеткіш бойынша еліміздің Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттермен өзара тауар айналымы өскен, мәселен, Ресеймен 34%-ға, Армениямен 5%-ға, ал Қырғызстанмен 4%-ға өссе, Белоруссиямен 11%-ға азайған. Қорған, еліміздің одаққа мүше мемлекеттермен арасында байланысын нығайту үшін биыл қандай жұмыстар атқарылмақ? Тимур Сүлейменовтің айтуынша, бұл бағытта бірқатар кешенді жұмыстар қолға алынған. Мәселен, елдер арасындағы тауар айналымды жеңілдету үшін, хәм жетілдіру үшін ақпараттық технологияларға басымдық беріліп жатыр. Яғни, бұдан былай осы одаққа мүше мемлекеттер арасында әкімшілік кедергілерді жою үшін, тауарларды бір-біріне өткізу үшін автоматты технологиялар қолданылады. Және кедендік кедергілер барынша қысқартылады. Қазір осы бағытта кешенді жұмыстар атқарылып жатыр. Ол алдағы жылдар өзінің нақты жемісін береді, дейді министр. Және тағы да бір айта кететін жайт, еліміздің осы одаққа мүше болғалы тауар айналымы жалпы алғанда 15 есеге өскен. Яғни осы еліміз Еуразиялық экономикалық одаққа мүше болғалы отандық бизнесмендердің, тауар өндірушілердің өзге елге өнімдерін өткізуге, экспорттауға жол ашылып, жаңа мүмкіндіктер туған. Яғни бұл бағыттағы жұмыстар алдағы уақытта да жүргізіле бермек. Әзірге мендегі ақпар осы. Марал, рахмет. Келе байланыста болған әріптесім Қорған Төреғожа. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Тауар экспорттаушыларға мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау болады. Яғни, өзге елдердің нарығына Қазақстан брендін жеткізген кәсіпорындарға қаржылай және өзге де көмек ұсынылады. Мәселен, Ақтөбе облысы алдағы 3 жылда бұл мақсатта 500 миллиард теңге жұмсауды көздеген. Өткен жылдың өзінде жергілікті өндіріс орындары құны 500 миллион доллар болатын тауарды экспорттаған. Оның 98% шекаралас орналасқан Ресей Федерациясына тиесілі. Дегенмен, Еуразиялық экономикалық одақ құрамындағы елдерден де сұраныстың жыл санап артқандығын байқауға болады. Ақтөбедегі ұн және ұн өнімдерін шығарушы кәсіпорын алдағы уақытта өндірісті ұлғайтуды көздеп отыр. Қазір тәулігіне 550 тонна астық өңдейтін мекеме дайын өнімнің 1000-1500 тоннасын ай сайын шетелге жөнелтеді. Бер жағы Ресей мен Өзбекстан, Түркменстан елдерін айтпағанда Қытайдың тұтынушылары да қызығушылық білдіріп отыр. На сегодняшний день мы с какими-либо сложностями еще не сталкивались. Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне тауар жеткізуде ешқандай қиындықтармен кездескеніміз жоқ. Мәселен, Ресей Федерациясына барлық тауарларымыз дер кезінде жеткізіліп тұрады. Құжат рәсімдеуде де тиісті қаражатты аударуда да кедергі жоқ. Тек қана бүгінгі күні шикізат емес, сонымен бірге дайын материалдар, олар трубы, және де рельстер, және де азық-түлік өнімдері шығарылады. Соның ішінде жаз айында біздің жылжай кешендерінің өніміне бүгін сұраныс артуда. Былтырғы жылдың 11 айында Қостанай облысының шетелдермен тауар айналымы 2 миллиард 600 миллион долларға жетті. Өсім 50% шамасында. Тобыл өңірінде өндірілген тауардың басым бөлігі негізінен көрші орналасқан Ресейге жіберіледі. Және соңғы жылдары әсіресе ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспорты еселеп артқандығы байқалады. Мысалы, тауық жұмыртқасы және сүт өнімдерінің көрші елге сатылымы 5 есеге дейін өскен. Жалпы экспорт көлемінің жартысына жуығы Еуразиялық одаққа кіретін мемлекеттерге тиесілі. Еуразиялық одақ аумағында
біздің товар оборот өсіп отыр. 2018-2017 жылды салыстырсақ, 2018 жылдың қорытындысы бойынша 2%-ға өсіп отыр. Жалпы айтқанда 1 миллиард ақш долларын құрап отыр. Соның ішінде 95% Ресей мемлекетімен экспортқа шығып отыр. Елімізде жеңіл өнеркәсіптің жағдайы мәз емес. Халық тұтынатын өнімдердің тек 8% ғана отандық. Қалғаны түгел импорт. Бүгінде аяқ киім өндірісіне жұмыс істейтін мыңға жуық бизнес нысаны тіркелген. Оның 95% кішігірім кәсіпорындар. Әлеуметтік экономикалық маңызы зор, бұл сала неге тұралап тұр? Әріптесім Қарлығаш Қайыпбекова жауап іздеп көрді. Астаналық Жәнібек Сәрсенбаевтың белдік жасайтын шағын цехы бар. Айына 600-700 данасыны шығарады. Нарықта тек бөлшек саудамен жұмыс істейді. Кәсіпкердің айтуынша, көтерме бағада сатуға әлі ерте. Себебі Қытай мен Түркиядан әкелінген белдіктердің бағасы төмен. Ал әзірге өз тауарын арзандатудың реті жоқ. Себебі шикізатты, яғни өңделген теріні Ресейден әкеледі. Осының бәрін бір жүйеге келтіру үшін мына мәселелерге назар аударған жөн деп білет. Бізде оны малды сойғанда ішінен тіліп тастайды, сол үшін ол сапасы болады. Екіншіден осы зауыттарда станок, ескі станоктарды қолданады, сонымен теріні өңдейді, бірақ сапасы сонымен азаяды. Бұл үшінші ол химия. Химия бізде, ең жақсы химия Италиядан келеді, бірақ ол өте қымбат. Сол үшін Ресейден алады, хром, Қытайдан алады. Жеңіл өнеркәсіп саласында өз елімізде емес, өзге мемлекетте таныла бастаған кәсіпорындар да бар. Соның бірі Астанадағы шұлық шығаратын фабрика. Өнімдері Ресейде танымал, ал Қазақстан нарығына әлі кіріге алмай келеді. Фабриканың қуаты күніне 8000 дана шұлық шығаруға жетеді. Шұлық тоқойтын жіпті Өзбекстаннан әкеледі. Өйткені бізде ондай кәсіпорны жоқ. Мұндағы мамандар халық Қазақстанда жасалған тауарға сенімсіздікпен қарайды. Әсіресе дәл осы жеңіл өнеркәсіп саласында. Сондықтан ең алдымен жұртшылықтың көзқарасын өзгерту қажет деп санайды. Қазақтар шығарып отыр ма деген сұрақ қояды. Яғни біз оларда бізді мысалы оған намысымыз керек. Бізде қандай бізден базарда ең сапалы деген қандай да бір шұлықты бізге алып кеп, сонымен салыстырсыншы, біз қалайда дәлелдеп, қанша құрамы қандай, нанның құрамы қандай екен біз дәлелдеп береміз. Жеңіл өнеркәсіпте еліміздің ішкі нарығы дерлік импорттан десек те болады. Түркия, Қытай, Қырғызстан осылай кете береді. Елдегі киім-кешектің 10%-ке жуығы ғана өзіміздікі. Отандық өнім заңға сәйкес өндірілгендіктен сапасы жақсы, бағасы қымбат болады. Ал бұл тұрғыда алматылық дизайнер брендтік өнімдерге басымдық берген жөн деп санайды. Вкладывать бренды у нас не принято. Бізде әлі брендке қаржы жүйесі дамымаған десем де болады. Зауыт фабрикаларға соңғы үлгідегі қондырғылар алады. Бірақ ол толықтай жұмыс істемейді. Ал бренд киім шығаруға ақшасын қимайды. Шетелдің бренд киімдері сұранысқа ие ғой. Бізде сондай киімдер тігуіміз керек. Отандық өнімнің атына заты сай болғаны жақсы, яғни шикізаты өзімізде өңделсе. Әйтпесе сол мақта, жүн мен теріні шетелге арзанға сатамыз. Олар өңдеп бізге қайта қымбатқа саудалайды. Фабрикаларды өз өнімізбен қамтамасыз еткенде ғана жағдай өзгеруі мүмкін. Проблемы, которые сегодня стоят перед отраслью. Бұл салада түйткіл көп. Мәселен, фабрикалардағы қондырғылар, құрал жабдықтар қазіргі технологияға сәйкес келмейді. Көп ескірген. Жеңіл өнеркәсіп дегенде Шымкенттегі текстиль серіктестігімен Алматыдағы бірдекілі кәсіпорында тауға болады. Барлығын қамтамасыз етуге олардың қуаты жетпейді. Егер елдің ішкі өндірісі дамыса, жаңа жұмыс орны да, салық мөлшері де артады. Ал дүкендерде импорттық заттар көбейсе, оның ақысы шетел асып кетеді. Қарлығаш Қайыпбекова, Аят Дүйсенбаев, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24, Астана. Жеңіл өнеркәсіп саласындағы жетістіктер мен іркілістер туралы сарапшы тарқатады. Бізбен тікелей байланысқа мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының басшысы Тәттімбет Жұмағұлов шығып тұр. Тәттімбет Мырза, қайырлы күн, алғашқы сұрағым. Деректерге сүйенсек, 2017 жылы елдегі жеңіл кәсіпорындар саны 1500-нан асқан. Қазір анағұрлым азайып кетті. Бұған не себеп деп ойлайсыз? Жалпы жеңіл өнеркәсіп туралы айтатын болсақ, ол негізгі сұранысты тудыратын басты көз. Мысалы, шамамен осы жеңіл өнеркәсіпке 5-6 миллиард теңге, 5 миллиард ақш доллары көлемінде сұраныс жыл сайын болады. Соның шамамен статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, тек қана 0,13%-мен Қазақстанда қамтамасыз етіледі. Ал енді осыған алпауыт мемлекеттерді келтіретін болсақ,
10-20 пайыз аралығында осы жалпы ішкі өнімнің бөлігін құрайды. Жалпы ішкі өнім. Яғни бұл ретте жеңіл өнеркәсіпті дамытуда кешенді келген дұрыс, яғни осы сұрақты шешуде. Яғни көбінесе айтады ғой, біреулер жаңағы салықтың мөлшерін күшейту бірде алып тастау көздерін қарастырады, бірақ менің ойымша бұл ретте кешенді келген дұрыс, яғни соған қажетті шикізат көздерін нен бастап сол жаңағы түпкілікті өндіріске дейін. Себебі мысалы Қытайдан келетін шұлық 27 теңге құраса, Қазақстанда өндірілетін бұл осындай шұлық 40 теңгені құрайтын болады. Жалпы күнделікті қолданып жүрген костюм шалбарларды келтіретін болсақ, ол 4-5 мың теңгеге алуға болатын болса, Қытайдан біздің жалпы мемлекетпен өндірілетін өнімде бұл сома 40 мың теңгеге дейін өсетін мысал ретінде келтіріп кеткен жөн болар. Әдетте жеңіл өнеркәсіппен орта және шағын бизнес өкілдері айналысады. Осы орайда мемлекеттік жекеменшік әріптестікті нығайту арқылы нәтижеге қол жеткізуге бола ма? Мемлекеттік жекеменшік осы механизмі бұл орайда үлкен үлесін қосылады. Себебі мысалы СССР кезінде Қазақстанда 1000-ға жуық өнеркәсіп орындар болған. Ал қазіргі таңда 2016 жылы 79-ға жуық өнеркәсіптер болса, қазіргі таңда бұл көрсеткіштердің саны өте азайған. Ал бұл мәселені мемлекеттік жекеменшік әріптестік механизмі арқылы қалай шеше аламыз? Бұл ретте мысалы бұрынғы кезең келе жатқан жаңағы белгілі бір ғимараттар бар, қолданбай қалған. Осы ғимараттарды реконструкциялау арқылы немесе белгілі бір құрылыс жұмыстарын жүргізу арқылы сол ретті қайта келтіре аламыз. Және де бұл жеңіл өнеркәсіптегі ең басты мәселе ол заманауи талапқа сәйкес жаңа құрылғылар болу керек, яғни өндіріс циклын қамтамасыз ететін. Бұл ретте мемлекет тарапынан мемлекеттік жаңа госзакуп арқылы сатып алғаннан гөрі жеке серіктестікті тарта отырып соңғы заманауи талапқа келетін құрылғыларды аламыз. Бұл ретте жеке серіктестіктің өзінің басты мүддесі, яғни алға қойған мақсаты ол әрине шығынды максималды түрде азайтып табысты жақсарту көзделеді. Яғни бұл ретте ол өзінің максималды түрде жаңағы осы құрылғыларды іздеп соған сәйкес келетін жаңағы іздестіріп жан жақта табу мүмкіндігі зор екендігін келтіруге болады. Жасыратын жоқ, отандық кәсіпорындар бәсекеге көбінесе қабілетсіз. Нарықты Қытай мен Қырғызстан басып алған. Тығырықтан шығудың қандай жолы бар деп ойлайсыз? Жаңағы сіз айтып кеткенде Қытай мен Қырғызстан. Мысалы Қытайдың өзінде 20%-ға жуық жеңіл өнеркәсіппен қамтамасыз ету көзделген. Қырғызстанның өзінде 30%-мен жаңағы мемлекетке келетін кіріс көзінің 30%-мен қамтамасыз етілуде. Ал осы Қазақстанға келетін болсақ, әрине басқа мемлекеттермен салыстырғанда бізде импорт көзі жоғары болған, жаңағы айтып өттім. Кешенді түрде жаңағы мемлекеттік жекеменшік механизмін қолдану арқылы болмасын, немесе мемлекет тарапынан үлкен ірі өнеркәсіп орындарын құрып, яғни сол мысалы қолданылатын соңғы тұтынушыға жететін сумманы көбінесе не үлкетеді? Ол соған мысалы шетелден келетін шикізат көздерінің әсерінен сумасы үлкейеді. Сол себепті барлық циклы толық қамтамасыз етілсе, яғни осы жаңағы шикізат көзінен бастап Қазақстанда өндірілетін болса, немесе Қазақстаннан бір көздерін тауып нететін тапқан жағдайдың өзінде, әрине бұл мысалы кететін шығындарды өте мүмкіндігінше қысқартып, яғни бәсекелестік рынокқа шығуға болады. Бұл ретте басқа да мысалы бензинмен қалай болды? Көбінесе басқа нелерде, басқа мемлекеттерден кіргізуге бір шектеулер немесе мөлшерін азайту осы реттерді қарастырса, жалпы экономиканы осы жеңіл өнеркәсіпті дамытуда үлкен мүмкіндіктер бар. Жауабыңызға рахмет. Құрметті көрермендер, тікелей байланыста болған мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының сарапшысы Тәттімбет Жұмағұлов болатын. Жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырамыз. Шымкенттегі жеңіл өнеркәсіппен айналысатын кейбір кәсіпорындарға үкіметтен қолдау қажет. Себебі отандық өнімге мемлекеттік тапсырыстың жоқтығы көңіл құластады. Сондықтан да мегаполисте текстиль саласын жандандырған кәсіпорындардың тауарлары шикізат ретінде қазір шетел асуда, дейді сала мамандары. Осы және өзге де мәселелерді кәсіпкерлер өңірде халықтың жағдайымен танысып жүрген парламент депутаттарына да жеткізді.
Шымкентте таза мақтадан тігілген маталар мен бұйымдар шетелге шығарылып жатыр. Қаладағы тоқыма кәсіпорны ағалтынды егуден бастап, дайын өнімге дейін арадағы технологияны өздері атқарады. Басты ерекшелігі даладан жинап алынған мақта талшығын өздері өңдейді. Тоқыма цехында мақтадан тоқылған қатты сұрмата әрі қарай боялып, одан түкті бұйымдар жасалынады. Түрлі халаттар мен қол орамалдар, төсек орын жаймаларына дейін осыны дайындалады. Қазіргі таңда отандық өнімнің өзімізге емес өзгеге кетіп жатқандығы ол елімізде сұраныстың жоқтығынан дейді сала мамандары. Ұлттық компаниялар бар, немесе ірі компаниялар бар. Солардың барлығы егер біздің өзімізде шыққан отандық өнімдерді тұтынатын болса, біз толықтай 100% отандық өніммен қамтимыз. Бүгінгі таңда техникалық мамандарға кішкене тапшылық бар. Тапшылықтың себебі неден? Бүгінгі таңда бітіріп келіп жатқан жастарда кішкене біліктілік жетпейді. Бұл кәсіпорын еліміздегі толық жұмыс істейтін өндірістік циклі бар жалғыз тоқыма комбинат. Шымкенттен шығатын текстиль өнімдерінің құны шетелдікінен әлдеқайда арзан. Себебі шикізат жергілікті жерде өсетін болғандықтан ол бағаға әсер ететіндігі анық. Серіктестікте қазірдің өзінде 600-ден аса жұмысшы бар. Шығып отқан өнімнің шикізат ретінде 90% сыртқа шығып кетіп отыр. Ал өздеріңіз білесіздер, елбасының тапсырмасы бар. Мүмкіншілігінше біз қазір қандай да болмасын жеңіл өнеркәсіп дамытуымыз керек. Оның ішінде мақта өнімдер, текстильдер дамытуымыз керек. Ол біздің ішкі сұранысқа өте керек. Бізде көбінесе сырттан импорттар келіп отыр. Міне осы мәселесі туралы бізге қазір өздерінің проблемаларын айтып жатыр. Шымшаһарда сондай-ақ текстиль бағытында кілем тоқылып дайындалады. Нақты айтқанда зауытта күніне 10 мың шаршы метр өнім шығарылады. Ал жобаның жылдық қуаттылығы 15 миллион шаршы метр кілем бұйымдары мен 8 мың тонна полипропилен иірім жібі. Яғни үдемелі индустриалды инновациялық бағдарлама аясында бой көтерген бұл фабрика қажетті жіпті өздері өндіреді. Алайда Қазақстандағы тоқыма өндірісіне серпін қажет дейді мұндағы серіктестік басшылары. Бүкіл текстильді бағалайтын болса, Қазақстанда әлі дамыту керек нәрселер бар. Жалпы текстиль жағынан бұлардың ең басында шикізат жағынан мемлекеттік көмектер, сол мемлекеттік өндірістер ашылып, сол текстильге арнай шикізаттар шықса, текстиль өндірісі тұтынушыға жететіндей тауарлар шығаратындай өндірушілердің жолы жеңілдейді деп ойлаймын, соларға көмек болады деп ойлаймын. 6 гектар аумақты алып жатқан кәсіпорында үш ауысыммен 300 адам жұмыс жасайды. Ал шаһардың кәсіпкерлері елбасы жолдауында жария етілген бизнестің жол картасы бағдарламасының 2025 жылға дейін ұзартылуын құптайды. Себебі өндірісті өркендетуге қаржы көптеп бөлінсе, сәйкесінше жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік мол болар еді дейді іскер топ өкілдері. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24 Шымкенттен. Еліміздегі жеңіл өнеркәсіптің экономикадағы үлесі әзірге көңіл көншітпейді. Десе де отандық өндірістің әлеуеті жоқ емес бар. Оған Оралдағы былғары өңдеуді қолға алған кәсіпорын нақты мысал болады. Тақырыпты сол өңірдегі тілшіміз толықтырады. Шетелдің есін алатын болсақ, жаңа аяқ киімдерінің өнімдерін. Бұны біз ең бірінші неміз, бұл қалай тігіліп жатқанын есін көрмейміз. Біз қандай материал қолданды, қандай немен жаңағы айламен істеген білмейміз. А енді біздің Қазақстан шығарып жатқан. Ең бірінші айырмашылығы таза былғарыдан тігеміз. Ішіне деген кәдімгі табиғи қой терісінен жүннен тігіледі. Міне отандық өнім осылай жасалады екен. Құны да аса қымбат емес. Шеттен келетін өнімдердің бағасы бәрімізге белгілі. Оралдық зауытта ауысымына 800 дана аяқ киім тігіледі. Кәсіпорынның өндірістік қуаты тәулігіне 700 бас ірі қара мен 2500-дай қой терісін өңдеуге жетеді. Толық қуатты ең бірінші кедергі мына шикізатқа байланысты болып тұр. Мына қазіргі негізгі алып отқан шикізат мына неден алынып отыр? Жергілікті тұрғындардан алып отыр, ірі қара малдың терісін алып отыр, ұсақ малдың терісі. Соғым соған кезде шебер соя бермейді кісілер. Тері кесіліп кетеді, тесіліп кетеді. Ірі қара малын соған кезде неғұрлым теріні бүлдірмеу жағына қарау керек. Желілерді жаңғырту жұмыстары жүріп жатқандықтан қазіргі таңда зауыт теріні бастапқы өңдеуге ден қойды. Жартылай фабрикат түріндегі өнімдер былтыр Италия, Испания және Түркия мемлекеттеріне экспортталды. Ресеймен де іскерлік келісімшарт жасалған. Зауыттың толық қуатында жұмыс істеуі жергілікті шикізат сапасына тығыз байланысты. Ал кәсіпорындардың дені шикізатты көршілерден тасымалдап отыр дейді сала мамандары. Сондықтан киімнің өзіндік құны жоғары болып келеді. Мына Қытай елінен әкелетін бүгінгі күнде арзан сапасы төмен киімдермен бәсекеге түсуге қиын болып отыр. Дегенмен өндіріс көлемінің ұлғаюы байқалады. Жалпы мемлекеттік бағдарламалар аясында бірқатар қолдаулар көрсетілуде. Мемлекет тарапынан 2018 жылда 3 жеке кәсіпкер аталған салада қызмет ететін инновациялық гранттарға ие болды.
Айтқандай, аймақта жеңіл өнеркәсіптің өрістеуіне қолайлы алғышарттар баршылық жыл санап, шикізаттың басты көзі саналатын мал саны артып келеді. Былтыр аймақтың жеңіл өнеркәсіп саласында 1 миллиард 300 миллион теңгенің өнім өндірілген. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 1,5 есеге артық көрсеткіш, дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24. Отандық жеңіл өнеркәсіпті дамытуға арналған бағыттардың бірі ірі қара малдың өңделмеген терісін жергілікті фабрикаларға тапсырып, сыртқа шығаруды уақытша шектеу. Осыған байланысты теріні өңдеуге арналған құрылғыларды сатып алу үшін кәсіпорындар шығынының 25%-ті субсидияланады. Былтыр осы мақсаттарға 284 миллион теңге субсидия бөлінген болатын. Осы және өзге де экономикалық жаңалықтар туралы әріптесім Мирлан Алтынбек іскердің іс айдарында айтып бермек. Мирлан, қайырлы күн, сөз кезегі өзіңізде. Армағайын, қайырлы күн, Марал. Рахмет. Сонымен қатар елдің халықаралық қордағы алтын үлесімен ұлттық қорға түскен кірістер көлемі туралы айтып берем. Экраннан алыстамаңыздар. Елде ірі қара малдың өңделмеген терісін экспорттауға шектеу қойылу мүмкін. Шектеу мерзімі жарты жыл. Бүгінде тиісті құжат қаралып мақұлданып жатыр. Парламент мәжілісі депутаттарының айтуынша шамамен 2 миллион өңделмеген тері құзырлы органдардың тіркеуінен өткізілмей, сыртқа заңсыз жолмен шығарылып келген. Осыған байланысты шамамен 2 жыл бұрын шектеу шарасы қабылданғаны белгілі. Соның нәтижесінде отандық былғары кәсіпорындарының қызметі қалпына келе бастады. Өндіріс қуаты мен аталған саланың жергілікті өнімділігі мен тиімділігі артты. Қазақстандық кәсіпорындар ірі қара мал терісін өңдеп, жартылай былғары фабрикаты, боялған былғары қабаты, былғары аяқ киім, жиһаз, галантерея, ертұрман мен киім кешек сынды дайын өнімдерді шығарады. Соңғы жылдары дайын былғары өндірісі ұлғайып келетіні байқалады. Мәселен, 2015 жылмен салыстырғанда дайын былғары өндірісі 4,5 есеге ұлғайып, 2017 жылы 15,5 миллион шаршы дециметрді құрады. Мұндай оң динамика экспортта да байқалып отыр. 2017 жылы иленген тері экспортының көлемі 2015 жылмен салыстырғанда 91%-ке өсіп, шамамен 165 мың тоннадан 315 мың 800 тоннаға дейін өсті. Иленген терілердің орташа экспорттық бағасы жартылай фабрикаттар бағасынан 4 есе жоғары. Дайын өнімнің негізгі тұтынушыларына жергілікті тігін фабрикалары, ателье, ертұрман цехтарымен қатар ресейлік және түркиялық аяқ киім фабрикалары жатады. Ал былғары жартылай фабрикатын өткізу нарығы Италия, Үндістан, Қытай мен Пиреней түбегі елдерін қамтиды. Елдің халықаралық қордағы алтын үлесі шамамен 15%-ке артты деп хабарлайды Қазақпарат Energy Prom порталына сілтеп. Мемлекет отандық алтын валюта қорын тазартылған құймалармен толықтырып, елде шығарылатын барлық алтынды сатып алып жатыр. Ел аумағында өндірілетін алтынның бір бөлігі халыққа да саудалана бастағаны белгілі. Мәселен, осы уақытқа дейін екінші деңгейлі банктер арқылы жалпы салмағы шамамен 167 келіге тең 4000-нан астам шағын алтын құймалар сатылды. Өткен жылдың қараша айынан бері валюта айырбастау бөлімшелеріне де құймаларды сатуға мүмкіндік берілді. Ұлттық банк салмағы 12-13 келі болатын алтын құймаларды сатылымға шығарғаны да сондықтан. Оны заңды тұлғалармен қатар жеке тұлғалар да сатып алуға құқылы. Алтын құймаларын әлемдік нарықта да сатуға жол ашылып отыр. Ұлттық банк осы жылдан бастап бағалы металды коммерциялық сауда серіктестеріне сатуға әзір. Дегенмен, оның көлемі шектеулі – 5 тоннадан аспайды. Дүниежүзілік алтын кеңесінің деректеріне сәйкес Қазақстанның алтын қоры 341,2 тоннаны құрап, әлем бойынша 15-ші орында келеді. Бұл 2017 жылдың соңындағы көрсеткіштен шамамен 50 тоннаға, ал 2016 жылғы көлемнен 83 тоннаға көп. Өткен жылдың соңында елдегі жалпы халықаралық қор 31 миллиард долларды құрады. Бұл 2017 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 15,1%-ке көп. Оның 46,5%-ын алтын құрайды. Салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, осыдан жыл бұрын алтын үлесі небәрі 40,3%-ті құраса, 5 жыл бұрын 77,5% еркін конвертацияланатын шетел валютасы болды. Айдарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Өткен айдың қорытындысы бойынша ұлттық қорға түскен кіріс көлемі 115 миллиард 400 миллион теңгені құрады. Бұл өткен жылғы кезеңмен салыстырғанда 25%-ке көп деп хабарлайды Қазақстан қаржыгерлер қауымдастығы. Көлемнің өсуі салық кірістерінде 22%-ке артырып 109 миллиард 300 миллион теңгеге жеткізді. Оның ішінде корпоративтік табыс салығы 104 миллиард 600 миллион теңгеге тең.
Жер қойнауын пайдаланушылардың өткен 90-ғы салғы тек ақпан айының соңында төленеді. Былдырғы көрсеткіш шамамен 280 миллиард теңгені құрап, қаңтардағы кірістен 3 есе көп болды. Былтыр мұнайдың ең жоғарғы бағасы соңғы 90-да байқалып, қаралтын өндіру көлемі 6,13%-ке, ал экспорт 2,13%-ке өскендіктен биылғы түсімде жоғары болу ықтимал. Ұлттық қордың кіріс көлемі көп болғанымен, қор активтері қаңтар айында шамамен 145 миллиардқа қысқарып, 25 триллион 241 миллиард 600 миллион теңгені құрады. Қазынаның қор трансферттеріне тәуелділігін бәсеңдету мақсатында 260 миллиард теңге республикалық бюджетке аударылуы себебінен активтер 0,16%-ке қысқарды. Осылайша, былтыр кепілдендірілген трансферт көлемі 2 триллион 600 миллиард теңгеге тең болса, биылғы көрсеткіш 2 триллион 450 миллиард теңгеге жетпек. 2020-да 2,13 триллион, ал 2021 жылы 2 триллионды құрайды. Отандық қор биржасындағы соңғы сауда-саттық нәтижесі бойынша ақш долларының бүгінгі бағамы 377 теңге 97 тиынды құрады. Шетелдік валютаны айырбастау бөлімшелерінде 378-380 теңгеге сатып алуға болады. Марал мендегі экономикалық жаңалықтар осындай, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, жаңалықтарымызды қарай жалғастырамыз. Алматы облысының Балқаш ауданындағы қап шығаратын зауыт өнімдерін экспортқа шығара бастады. Бірлік ауылында орналасқан кәсіпорын жылына 1 миллион қап дайындайды. Айналадағы шаруашылықтардың барлығы күріш пен майбұршақ егетіндіктен қапқа деген сұраныс жоғары. Алғашқыда өнімдердің біраз бөлігі Алматыға саудаланса, кейін қазын сауыттар ала бастады. Ал бүгінде Қырғызстанда экспортталып жатыр. Кәсіпорында 50 адам еңбек етеді. Барлығы да жергілікті тұрғындар. Қазіргі таңда біз 1 миллионнан астам мешок тігеміз, 30 заводта бір жылда. Сол сырьоны біз жаңа осы мешок шығаратын затты Павлодар Неттехим заводынан аламыз. Енді шетел баспасөз беттерінде жарияланған маңызды ақпараттарға шолу жасақ, арна қосылу болсын. Мемлекеттік қарызынан құтылмақ болған Италия құны 2 миллиард еуроға жуықтайтын жылжымайтын мүлікті сатуға дайындалып жатыр. Блумберг агенттігінің авторлары Соня Серлетти мен Лоренцо Татароның хабарлауынша, елдің қаржы министрлігі мемлекетпен аймақтық және жергілікті әкімшіліктердің меншігіндегі мүліктің қайсысы сатылатынын анықтайды. Бұл ғимараттардың дені қолданыстан шығып қалған казармалар, ауруханалар мен кеңселер екен. Елдің үш жылға арналған бюджеттік жоспары 90 айында бекітілді. 2019 жылы құны 950 миллион еуро құрайтын жылжымайтын мүлік сатылады. Одан кейінгі жылдарда сатылатын ғимараттардан түсер 150 миллион еуро да осыған қосылады, деп жазады материал авторлары. Қараша айында Италияның мемлекеттік борышы 2 триллион 350 миллиард еуроға жетті. Әзірге Италия мемлекеттік борышының көптігі жөнінен Грекия дан кейінгі екінші орында. Сарапшылардың болжамына сүйенсек, биыл Италияның экономикалық өсімі мемлекеттің мақсатты көрсеткішінен 1%-ға төмен болмақ. Нью-Йорк Таймс газеті ағылшын мектептерінде жаңа сабақ енгізілетінін жазыпты. Материал авторы Илиана Маграның жазуынша елдегі жүздеген білім ошағы дәстүрлі сабақ кестесін өзгертпек. Осылайша оқу бағдарламасын толықтыратын жете сезіну пәнінде денені босаңсыту техникасы, тыныс алу жаттығулары мен өзге де әдіс тәсілдер үйретіледі. Оқушылар осы амалдар арқылы өзінің көңіл күйін реттей алады, дейді мамандар. Жасөспірімдердің психикалық саулығын жақсартуға бағытталған бағдарлама 2021 жылға дейін жалғасады. Бұл бастамаға Ұлыбританияның денсаулық сақтау жөніндегі ұлттық қызметінің тапсырысымен жүргізілген зерттеу нәтижелері себепкер болыпты. Англиядағы жасы 5 пен 19 аралығындағы әрбір 8-ші баланың жүйке жүйесі бүлінген. Олардың арасында мазасыздық пен депрессия белгілері жиі кездеседі. Ал 2017 жылы әрбір 10
он екінші жеткіншек осындай дертке шалдыққан. Қыздар арасында да бұл жағымсыз құбылыс белең алып барады, деп жазады мақала авторы. Бұл деректер балалардың психикалық саулығының мәземестігін көрсетеді, дейді британдық Action for Children қайырымдылық қоғамының саяси мәселелер жөніндегі директоры Имран Хусейн. Балалар мен жасөспірімдердің түрлі қиындыққа толы ересектер әлеміне сіңісіп кетуі оңай емес. Мектепте қысымға тап болатын оларға замандастары қоқан-лоқы жасайды. Бұл аздай үйдегі тұрмыстық кикілжіңдер тағы бар. Оған әлеуметтік желілердің әсерін қосыңыз. Енді 30 жылдан кейін планета халқының саны азая бастайды. Канадалық журналист Джон Ибитсон мен саясаттанушы Даррел Брикер «Қаңыраған әлем» кітабында осы туралы жазыпты. Бұл ойдың қаншалықты қисынды екендігіне британдық Daily Mail газетінің журналистері жауап іздейді. Қазіргі таңда жер бетінде шамамен 7,7 миллиард адам тұрады. Ал 2015 жылы халық саны 9 миллиардқа жетеді. Әлем халқының саны шектен тыс көбейіп кеткен. Біріккен ұлттар ұйымының ескерткеніне де біраз жылдың жүзі болды. Ұйым дерегінше жердің ресурсы адамның сұранысына қажеттілікті қамтамасыз ете алмайды. Дегенмен «Қаңыраған әлем» кітабының авторлары зерттеу жүргізіп, осы болжамында алдағы 30 жылдан кейін халық саны азаятынын баяндайды. Олар осы процесс басталып кетсе, оны тоқтату мүмкін еместігін ескертеді. Біріккен ұлттар ұйымының болжамы туу, миграция және өлім-жітім коэффициенттерін негізделген. Алайда урбанизация қарқыны мен әйелдердің білімінің артуы секілді факторлар ескерілмепті. Мысалы, Африка құрлығының басым бөлігінде осы құбылыс байқалып отыр. Егер әйелдерге білім беру саласындағы жағдайдың жақсарғанын ескерсек, онда халық саны 2100-ші жылға таман 8-9 миллиардқа қысқарады. Бұған дейінгі болжамдарда аталған мерзімде тұрғындар саны 11 миллиардқа жетеді делініп келген еді. Әрі бұл мәдени өзгерістер бірі болып саналады, деп жазады авторлар. Кітап авторлары жас буынның саны күллі әлем бойынша қысқаратынын ескертеді. Егер зер салып қарасақ, жастардың үлесі аса үлкен емес. Есесіне аға буынның саны көбейіп келеді. Бұған өмір жасының ұзарғаны себеп. Мұны тұрмыстық жағдайлармен байланыстыруға болады, дейді авторлар. Жақан жаңалықтарымен жалғастырсақ. Оңтүстік Африка Республикасында шахта жарылды. Құтқарушылар қаза тапқан 6 адамның денесін тапты. Мамандар үйінділер астында әлі де 20-ға жуық адам жатқанын айтады. Белгілі болғанда 42 адам шахтадағы мыстан жасалған сымдарды ұрламақ болып ішіне түскенде метан газы жарылған. Құтқарушылардың айтуынша 4 ай бұрын жабылған шахтада желдету мен жарық жүйесі жұмыс істемегендіктен іздестіру жұмыстары қиынға соғып тұр. Оқиғаға қатысты тергеу ісі басталды. Перу мен Чилиде нөсер жауыннан өзендер арнасынан асып елді мекендерді су басты. Перуде табиғат апатынан 10 адам қаза тауып, 14 тұрғын жарақат алды. 1,5 мың үй мен 20-дан астам көпір бүлінген. Әсіресе ауыл шаруашылығы алқаптарына көп нұқсан келген. Жергілікті билік жапа шеккен аудандарға 10 мың тонна азық-түлік жеткізуде. Чилиде де дәл осындай жағдай. Мұнда тасқыннан көптеген тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Бірақ әзірге табиғат апатынан қанша адамның зардап шеккені туралы ақпарат жоқ. Стамбулда 8 қабатты тұрғын үйдің құлауынан қаза тапқандар саны артып 6 адамға жетті. Тағы 13 адам жарақат алған. Кеше мамандар қирандылар арасында 18 сағат болған 5 жасар қызды құтқарып алды. Әзірге бүлдіршіннің жағдайы туралы ақпарат жоқ. Еске сала кетейік, кеше Стамбулда 8 қабатты тұрғын үй құлаған болатын. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше онда 43 адам өмір сүріп жатқан. Алдын ала тергеуге қарағанда апатқа қосымша қабаттардың салынуы себеп. Оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалып, жақын маңдағы ғимараттар тексеріле басталды. Швецияда норвегиялық жолаушылар ұшағы бомба жасырынған деген күдік қауіппен Стокгольмдегі әуежайға қайта оралды. Дабыл әуе кемесі Арланды әуежайынан ұшып шыққаннан кейін 1 сағаттан соң қағылды. Салдарынан экипаж ұшақты дереу кері қайтарды. Жолаушылар эвакуацияланып, жан-жақты тексеру жүргізілді. Әзірге бомба туралы нақты ақпарат жоқ. Ал Францияның Ницца қаласына бет алған әуе көлігіндегі жолаушылардың арасында Швецияның жүргізушілер құрамасы да болған. Қазір оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр.
Павлодар облысында 19 тонна тұрмыстық техника тиеген жүк көлігі жанып кетті. Ал Алматыда мешітке келген жамағаттың қалтасын қаққан ұрысталды. Өткен тәулікте елімізде болған осы және өзге де оқыс оқиғалар алдағы топтамада. Орал қаласында коммуналдық қызметтер үшін есептесу орталығынан жеке кәсіпкердің пайдасына 120 миллион теңге өндірілмек. Бұл сома 2017 жылдың 26 қазанында түгі қалмай өртеніп кеткен түнгі клубты қалпына келтіру шығындары. Тиісті сараптамалар көрсеткендей, өрт газ есептеу қондырғысын алмастыру кезінде шыққан. РЦК Уральск жауапкершіліктегі серіктестігінің слесары жұмыс барысында газ бұрандасының жабық екеніне көз жеткізбеген. Сот процесі барысында Ахватов жеке кәсіпкердің талаптары ішінара қанағаттандырылды. Абайсыздықтан апатқа жол берген слесар 2 жыл жарымға бас бостандығы шектелді. По делу проведено ряд экспертиз. Бірқатар сараптама жасалды. Сот соның 5-еуін есепке алды. 120 миллион теңге кәсіпкердің көңіл көтеру орнын қалпына келтіруге кеткен дәлелденген шығындар. Ал клуб иесінің моральдық шығын үшін 200 миллион теңге сұраған талабы қанағаттандырылмады. Себебі ол кезде ол өз оқиға орнында болған жоқ. Ешқандай тән және жан жарақатын алмады деп санаймыз. Бұл үкім заңды күшіне енген жоқ. Себебі 15 күн ішінде тараптар апелляциялық шағым түсіре алады. Жыл басынан бері мас күйінде көлік тізгіндеген 172 ақтөбелік ұсталып, автомобиль жүргізу құқығынан айырылды. Бұдан бөлек жедел алдын алу іс-шаралары кезінде 12 мыңнан астам жол ережесін бұзу оқиғасы тіркелген. Оның ішінде 80 жүргізушінің жолдың қарсы бетіне шығып, жол ережесін бұзғандығы, 1825 жүргізушінің жылдамдықты шамадан тыс асырғаны, 307 жүргізушінің көлік құралын басқару кезінде жаяу жүргізушілерге жол бермегені анықталып, әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Орал қаласында құрылысы әлі бітпеген ғимараттың балалардың ойын алаңына айналуы ата-аналарды алаңдатып отыр. WhatsApp-пен тараған жазбада бейнеленгендей жасөспірімдер екінші қабаттан емін-еркін секіруде. Олардың бірі оқыста мер тігіп қалмай ма дейді жергілікті басылымдарға хабарласқан тұрғындар. Күні бүгін ғимараттың иесін табу және ойын балалардың қараусыз ғимаратқа кіруін болдырмау жөнінде тиісті тұрғындарға тапсырма беріліпті. Алматы қаласының криминалдық полиция қызметкерлері жыл басынан бері 79 қалта ұрысын ұстады. Бұл туралы қалалық полиция департаментінің ресми өкілі Салтанат Әзірбек хабарлады. Күні кеше қаладағы мешіттердің бірінде адамдардың қалтасына қол сұққан соған ақ ұсталды. Мешітке келген жігіттердің бірі намаз оқып болған соң сырт киімінің қалтасында тұрған ұялы телефонның жоғалғанын байқайды. Артынша полицияға хабар береді. Тәртіп сақшылары шұғыл іздестіру шараларын жүргізіп, күдіктіні тез арада анықтап қолға түсіреді. 30 жастағы күдіктінің қалтасын тексеру кезінде ұрланған смартфон шыққан. Есімді азамат өзінің кінәсін толық мойындап отыр. Қазір қылмыстық кодекстің 188-ші бабы бойынша іс қозғалып, күдікті қамауға алынды. Біздің пайымдауымызша, бұл мешіттердің ішінде ол бұрын-соңды да қылмыстар жасаған болуы мүмкін. Енді мешітке келген азаматтар ұрылардың құрбаны боламын деп ойламайтын да шығар, енді киелі жерге келгенсін. Бірақ тәжірибе көрсеткенде еш нәрседен қандай да бір имандылықтан жұрдай азаматтар мешіттің ішінде де ұрлық қарлықпен айналысып жатады. Семейде сынап бағанасы 42 градусқа дейін төмендеді. Осыған байланысты сақтық шаралары күшейтіліп, мектептер мен колледждерде сабақ тоқтатылды. Республикалық және облыстық маңызы бар жолдар дизельдік отынмен жүретін көліктер үшін әлі де жабық. Қарауыл, Алматы, Курчатов, Ресей шекарасы, Өскемен бағытында жол патрульдік полициясы кезекшілік атқарып жүр. Мамандардың болжауынша, аяздың беті ертең қайтады. Осы сағаттарда Астанадағы Дәулет спорт кешенінде теннистен Федерация Кубогының Азия мұхыттар аймағы бойынша іріктеу ойындары өтіп жатыр. Бүгін Қазақстан құрамасының спортшылары Үндістанмен кортқа шықты. Дәл қазір жарыс өтіп жатыр. Қайырлы күн, Марал. Иә, дәл осы сәттерде Қазақстан мен Үндістан қыздар арасындағы Федерация Кубогының іріктеу кездесуі басталды. Біз ақырын сөйлеп тұрған себебіміз Халықаралық теннис федерациясының ережесі бойынша ойын кезінде хат сөйлеуге, арлы-бері жүруге болмайды. Сондықтан барынша естілетіндей сөйлеп тұрмыз. Қазір алғашқы партияның соңғы геймдері өтіп жатыр. Жалпы Зарина Диас алғашқы болып Қазақстан атынан ойынға араласқан болатын. Ол үндістандық қарсыласы Хандиді айқын басымдықпен ұтып жатыр. Алғашқы партиядағы есеп бойынша ол алда тұр. Жалпы Зарина алғашқы геймде бірден брейк жасап алға шыққан болатын.
енді теннистің әдемі екені бәріне белгілі. Осы әдемі бір сәттен өздеріңізге тікелей эфирде үзінді көрсеттік дейміз. Дәл қазір бірге тамашалайық. Хандидің алғашқы соққысы өтпеді, қазір екінші соққысын ойынға ұзатын болады. Жалпы есеп қазір 5-2, Зарина алдатыр. Егер осы ойынды алса, алғашқы партияда басымдық танытатын болады. Иә, өздеріңіз көргендей, Зарина кезекті ұпайын еншіледі. Ол қазір 5-2 есебімен алға шықты. Бұл алғашқы партияның нәтижесі болатын. Жалпы осы ойыннан кейін Үндістан мен Қазақстан арасындағы жекелесіндегі екінші ойын жалғасатын болады. Қазақстан атынан Юлия Путинцева жарысқа араласады. Жалпы осы Қазақстан мен Үндістан арасындағы команданың қай жеңгені ертең финалдық сынға жолдама алатын болады. Команда капитаны Диас Досқараевтың айтуынша, біздің финалда қарсыласымыз Қытай командасы болуы мүмкін. Себебі Қытай командасының өзге қарсыластарға қарағанда бәсі жоғары, рейтингте жоғары тұр. Жалпы Дәулет спорт кешенінде өтіп жатқан Федерация Кубогының Азия мұхиттары аймағы бойынша іріктеу турниріне Қазақстан мен Үндістаннан бөлек Оңтүстік Корея, Индонезия және Қытай құрамалары да қатысып жатқанын айта кетейік. Олар Б тобында ойнап жатыр. А тобында Қазақстан өзінің алғашқы кездесуін Таиланд қыздарымен өткізіп, 3-0 есебімен басым түскен болатын. Осында Юлия Путинцева мен Зарина Диас жекелесінде жеңіске жетсе, Анна Данилина мен Галина Васковаева жұптық сында жеңіске жеткен болатын. Соңғы екеуі қазір жұптық сында да Үндістанға қарсы алаңға шығатын болады. Жалпы Дәулет спорт кешеніндегі финалдық ойындар ертеңде жалғасады. Ертең шешуші бәсекеде осы Азия мұхиттар аймағы бойынша Федерация Кубогының әлемдік тобының жолдамасы сарапқа салынады. Басында айтқанымыздай, Қазақстан құрамасының осы жолдаманы ұтып алудан мүмкіндігі зор, себебі команда капитаны Диас Досқараев біздің қыздардың осы сынға жақсы дайындықпен келгенін айтады. Жалпы бүгінгі ойындардың нәтижесі барыс келесі жайлы алдағы хабарымызда айтатын боламыз. Біздің арнадан ажырамаңыздар. Марал, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Қанат. Заринаға, жалпы біздің құрамаға тек қана сәттілік тілейміз. Жаңалықтарымызға қарай жалғастырамыз. Елордада «Қыз бен теңіз» фильмінің тұсаукесері өтті. Әлеуметтік бағыттағы туындыға Динара Шарыпова есімді бойжеткеннің тағдыры негіз болған. Картинада оның өзі басты рөлді сомдайды. Бойжеткен церебралды сал ауруына шалдыққан. Дегенмен өмірінің сынағына мойымай, отбасын құрып толыққанды өмір сүруді армандайды. Сол үшін талмай күреседі. Фильм 2017 жылы Алматы мен Қапшағайда түсірілген. Бір ерекшелігі рольдерді кәсіби актерлер емес, мүмкіндігі шектеулі жандар сомдайды. Фильм режиссерлері Мұхаммед Мамырбек пен Әзиз Жанзаевтың айтуынша, картина көрерменге кембағал жандардың күнделікті проблемаларын ашып көрсетеді. Благодаря таким фильмам, во-первых, можем. Осындай фильмдердің арқасында біз мүмкіндігі шектеулі жандардың өзіне деген сенімін арттырып, қоғамда еркін өмір сүруіне көмектесеміз. Сонымен қатар көрерменді олардың өмірімен жақынырақ таныстыруды көздейміз. Енді әріптесім Жасын Біркенов баспасөз беттерінде жарияланған маңызды мақалаларға шолу жасайды. Жасын, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Тізгін менде болса, баспасөзде шолып шығайын сәлден соң. Жас өспірімдер неге қатыгез? Бұл сұрақтың жауабын Сырдария аудандық газеті іздеп көрді. Тіршілік тынысы деп аталатын аймақтық басылымда елімізде жасөспірімдер арасындағы қылмыс белең алып бара жатқаны туралы жазылған. Бұған дәлел ретінде Түркістан мен Ақтөбе облыстарында болған соңғы оқиғаларды еске алады материалдың авторы. Балалар арасындағы қылмыстық істермен күресудің тиімді жолы ол кәмелетке толмағандардың бос уақытын, мектептегі уақытын педагогикалық тұрғыдан оңтайлы ұйымдастыру. Тәрбиелеудің маңызды бөлігі мұндай жасөспірімдерді жағымды әлеуметтік ортаға қосу. Тіршілік тынысы келтірген Сырдария аудандық аурухана психологының сөзі бұл. Оның осы сөзінен үзіндіні бірге тыңдап көрелік.
Отбасындағы тәрбие жасөспірім өмірінде маңызды рөл атқарады. Жанядағы оңтайлы тәрбие баланың бүкіл өміріне, өмірдегі мүмкіндіктеріне жол ашады. Сондықтан әрбір адам отбасында бала бойындағы ізгілік, мейірімділік, адамгершілік қасиетін арттырып, дұрыс тәрбие бере білсе, жеткіншектердің қылмысқа бармайтыны сөзсіз. Бұл бәрінің қолынан келеді деп ойлаймын. Ал Павлодар облыстық газеті жақында екі басты жылу электр орталығында болған қайқылы оқиғаға қатысты кінә кімнен деп аталатын мақаланы жарыққа шығарды. Оның мәні мынада. Қаңтардың 26 күні нөмірі 8-ші қазандық құбыры жарылып, осы цех ауысымының басшысы Ержан Жақсыбаев есімді азамат қайнап тұрған судың астында қалған екен. Денесінің 90% термиялық күйік шалып, соның салдарынан опат болды. Бұдан кейін кәсіпорын қызметкерлері өмірлеріне алаңдап, ашық жасырын хат жазып, оны әлеуметтік желілер арқылы таратқан көрінеді. Хатта өндірістегі еңбек қауіпсіздігі жағдайы мүшкіл екені айтылған. Сонымен бірге кәсіпорын басшылары бұл оқиғаға жәбірленушінің өзін кінәліп қоймаса деп алаңдайды жұмысшылар, өйткені бұған дейінде ескереусіз қалған жазатайым жағдайлар болыптымыз. Мәселен, Гарбузов есімді азаматта бульдозер қысып қалған, кеудесін жарақат алған оны, оған басшысы ешкінге тіршірмауын өтінген көрінеді деп жазады материалдың авторы. Тағы бір азамат биіктіктен құлап, мертігіп қалыпты. Сонымен бірге қазандық бітеріп қалса да, құбырлар тесіліп қалса да, оны тоқтатпай жұмысын жалғастыратыны туралы да жазылған екен осы хатта. Ал өндіріс ошағының басшысы болса, мұны мойындамай жоққа шығарып отыр. Әлбетте, құзырлы органдар қайғылы оқиғаның орнын алуына себеп болған жағдайды және кінәнің кімнен кеткенін анықтар, жазасында берер. Өкіншісі, бақилық болған азамат ортамызға оралмайды. Енді осындай жазатайым жағдайлардан сабақ алып, қауіпті саналатын өндіріс ошақтарында мұндай оқиғалардың қайталанбауына қарекет күшейсе болғаны. Солтүстік Қазақстан газеті Петропавлдың түнгі клубтарында болатын қылмыстар туралы жазып отыр. Алған соққысынан есін жимай жан сақтау бөлімінде өмірмен қоштасқан баскетболшы Игорь Нанаевтың қайғылы қазасы, болашағынан зор үміт күттірген спортшы Ербол Хамитовтың аяғынан айырылғанын, тіпті әлі сот үкімі шығып үлгермеген, артынан екі жасар қызы қалған Ксения Овсянникованың өліміне алып келген жол апаты да осы түнгі клубтарда болғанын бәріміз білеміз деп жазады материалдың авторы. Былтыр Петропавл қаласындағы көңіл көтеру орындарында 143 қылмыс тіркелген екен. Атап айтар болсақ, түнгі клубтарда төбелес, жанжал, ұрлық, қарлық секілді қылмыстар орын алып жатады. Бір жыл ішінде Ностальжия түнгі клубында 23, ал Фантазия және Шоколад түнгі клубтарында 18 қылмыс жасалыпты. Демалыс орындарының басшылары демалушылардың көлік рөлінде келгенін көре тұра, оларға спирттік ішімдік сатады. Ал ащы суға сылқия тойып алған жүргізушілердің рөлге отыруында ешқандай кедергі келтірілмейді деп жазады аймақтық басылым. Парк Сити түнгі клубындағы төбелесте алған ауыр жарақаттың салдарынан көз жұмған Игорь Нанаевтың ісіне қатысты бар деп танылған 10 жылға бас бостандығынан айырылған 5 жігіт өмірін тас қапасыда өткізуде. Ал спортшы Ербол Хамитовке қатысты оқиғада тіпті кәмелеттік жасқа толмаған өрендер бар. Қандай ата-ана дүние есігін ашқаннан бері қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқыттырмай мәпелеп, үлкен үміт артып өсірген бауыр еті баласының тура жолдан тайып жасты шағын темір тордың арғы жағында өткізгенін қалай дейсіз. Ал осының бәрін сырттан естіп біліп отырған жастар бұдан сабақ алып, көңіл көтеру орындарына баруды азайтты ма? Өкінішке қарай жоқ. Марал аймақтық басылымдардан түртіп алған мақалалар легі осындай, сөз тізгінін өзіңізге берді. Рахмет, баспасөзге шоу жасаған әріптесім Жасын Біркенов. Хабарымызды жалғастырамыз. Дала фольклоры енді ұялы телефонда. Алматылық азамат қазағы пастарын сандық технологияға көшірді. Екі жылдық еңбектің нәтижесі өнер сүйер қауымға жол тартты. Қазағы өнінің қаймағын сақтап қалған өнер тапқыштың жұмысын жыршылар жоғары бағалап отыр.
караматтар жанандар мен бир жавап айтайын кулак салып караңдар мен бир бүгүн түш көрдүм. Кыз Жибек мен Кобылан жырын Күйтабактан тыңдап өскен Жансерик Сүйүмбаев умут болгон эпостарды урпакка калтыруунун жаңы жолун тапкан. 2 жыл бурун колго алган максаты жакында орундалды. Автордун айтуунча Улуу Дала тарыхындагы 300ден аса батырлар жырынын бар болганы 50 бүгүнге жеткен. Онун азырге 11 нарең тапкан жоба автору Күйтабактарды сандык технологияга көчүрүп мобилди кошумча жасап чыкты. Күйтабактардын көбүсү азыр жоголуп кеткен. Сосын онун сапасы төмөндөгөн, онун цифрлоо кыйын болуп туугасын. Мен аларды азыр неден жарнамалардан издеп тауып цифрлоого тырыстым. Мелодия компаниясынан түп нускаларынан, солардын мурагаттарынан алдырдым. Казак эпостарын урпактан урпакка мурай этип жеткизип жүргөн жырчылардын айтуунча, өнөр тапкычтын Казак эпос мобилдик кошумчасы казак өйүндөрүн сактоодун тиимдүү жолу. Өткөнү алтын кордо гана сакталган батырлар жыры тыңдарманга ар качан кол жетимдүү эмес. Будан былай Улуу Дала эпостарын тыңдаймын деген журт үчүн уялуу телефон болсо жеткиликтүү. Осы дала фольклоры мен әуендерін цифрлық форматқа көшіру мәселесі. Дәл осы тұрғыда осы біздің қазіргі таңдағы мына эпостық жырларымызды цифрлық форматқа көшірудің бұл да бірден бір жолы деп есептеймін. Яғни мобильдік қосымшада қосу бұл бүгінгі тыңдарман үшін өте тиімді. Күні кеше ұялы телефон қосымшасын толықтырған бағдарламаны 90-нан аса адам көшіріп үлгерген. Ал 1960-1980 жылдары орындалған батырлар жыры Мәскеудегі Мелодия компаниясының қорында сақталған екен. Автор бірқатар Күйтабақты аталған компаниядан алған. Бұл бағдарлама жақында Android жүйесінде де жарық көреді. Аршын Кемелжан, Қанат Қаматаев, Хабар 24, Алматы. Ливанда азаматтық соғыс басталғалы өз жұмысын тоқтатқан ұлттық кітапхана қайта жанданды. Жан азығын сыйлайтын мекеме оқырмандар үшін алғаш рет 1921 жылы ашылған болатын. Жазушы, тарихшы Филипп де Тарази кітапхананың негізін қалаған адам болды. Ол 1979 жылы азаматтық соғыстың салдарынан жабылып қалған. Атыс шабысқа қарамастан кітаптар қоры ұлттық архивте сақталып қалды. Оны заман талабына сай жабдықтап қайта ашу үшін 20 жылда уақыт жұмсалды. Қазір рухани ордада 300 мыңға жуық кітап қоры бар. Әзірге айтарымыз осы. Басқа ақпараттарға қосылу болсын.